Қостанайлықтар Алматыда өтетін универсиадаға үш бірдей спортшысын үкілеп қосқалы отыр. Олар дүбірлі додада топ жарып ел абыройын асқақтатады деген сенім мол. Бүгінде қысы ұзақ өңірде шаңғы, шорт-трек, коньки мен хоккей сынды спорт түрлері бұқаралық сипат алған. Қостанай облысындағы қысқы спорттың ахуалы жайлы тілшіміз Абылай Мауданов айтады. Қостанайлық балғындар әсіресе шорт-трекке әуес. Бұл спорт түрінен өңір жасөспірімдері республикада алғашқы орында тұр. Соңғы 10 жылдың өзінде мұнда 30 спорт шебері шыңдалған. На прошлой неделе у нас проходил кубок Костанайской области. Өткен аптада Қостанай облысының кубогы болды. Оған өз аймағында озып шыққан 180 бала қатысты. Шорт-трек біз үшін дәстүрлі спорт. Бүлдіршіндер тұрақты шұғылданады. Сондай-ақ аймақта хоккей, шаңғымен шұғылдануға ынталы жеткіншектер көбейген, ал конькиден қостанайлықтар еліміз бойынша алғашқы үштікке енеді. Конки спортында Шани Дивис есімді спортшы 1000 метрді 1 минут 6 секундта жүріп өтіп әлемдік рекорд орнатқан екен. Қостанайлық балғындардың жетістігіде осыған жете қаба. Олар бір шақырымды небәрі 1 минут 8 секундта шауып өте алады. Алматыдағы универсиадада конькиден Александр Кленко ел намысын қорғайды, ал Анастасия Крестова шорт-тректен, Виталий Пухкало шаңғыдан сынға түспек. Спортшылар қазір Алатау бөктерінде дайындығын пысықтап жатыр. Универсиада очень важна. Универсиада өте маңызды, үлкен сайыз. Осындай жарыстың елімізде өтіп жатқаны спорттың дамуына серпін береді. Өзіммен бірге жаттыққан жерлестерім қатысқалы жатыр. Мен олар жеңіспен оралады деп сенемін. Болашақ жеңімпаздарды дайындау бүгіннен басталады. Қостанайда жақында қысқы спорт түрлеріне балабақша жасындағы балғындарды жаттықтыратын жаңа топ ашылды. Бүгінде оған 100-ге тарта бүлдіршін тіркелген. Абылай Мауданов, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.